Ұлттық мүдде ұлттық мұрат. Осындай атаумен Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығында латын әліпбиіне көшу мәселесін талқылауға арналған дөңгелек үстел өтті. Оған әдебиет саласының мамандары, жас ақындар мен студенттер қатысып, өз ой-пікірлерімен бөлісті. Енгізілген латын әліпбиі жаһандану үрдісіне сай құрастырылған. Тіл жанашырларын мазалаған басты мәселе әдебиетті жаңа графикаға көшіру болған. Қазіргі уақытта әрбір кітапхана, әрбір мұрағат күн сайын қорларын цифрлап, отандық қазынет желісінде орналастыруда. Алдағы уақытта ежелгі шығармалар мен ескерткіштерді қоса алғанда, қазақ тіліндегі материалдар толықтай латын әліпбиінде интернетке жүктеледі. Сондықтан әдебиет мәселесі қиындық тудырмайтындығы анық. Бұл біздің қазақтық Қазақстандық өзіміздің болмысымыздың жалпы қалыптасуына, өзіміздің салт-дәстүріміздің жан-жақты дамуына үлкен септігін тигізетінін ойдамыз. Сол ретте де бүгінгі күні көтеріліп отырған мәселе елбасының осы мақаласында көтерген латын әрпіне көшу ұсынысын өте жақсы қабылдаймыз. Және де ел болып бәріміз бірігіп, бір ауыздан қосылып көшеміз деген ойдамыз. Кириллица ғасырға жоқ уақыт бойы ғылым білімімізге қызмет етті. Енді тарихқа қайта оралып, латын әліпбиін қолдануымыз қажет. Бұл заман талабы. Дөңгелек үстелде ардагер журналист Тихон Әліпқалиев апостроф арқылы көрсетілген 9 төл дыбысымызға Ф әрпін қосарлауды ұсынды. Ал ақын Ақышта Бақтыгереева мұндай маңызды шешімді жастардың көзімен қабылдау керектігін, олар латын әліпбиі арқылы ағылшын тілін жетік меңгерсе, шетелдік әдеби шығармалардың аудармасын іздеп, әбігерге түспейтіндігін айтты. Латын әліпбиінің кіруі ғасырдың сұранысы. Оған қанша бір дәлел айтқанмен болмайды. Себебі ертең ұрпақ осы арқылы әлемге кіреді. Неге мен Шекспирді болмаса Байронды, менің немерем осы алфавит арқылы ағылшын мен латынның қарпының ұқсастығы арқылы ендігі жерде өз төл шығармасынан әкеліп қазақша аудармасқа? Неге мен кириллицаға қашан аударып береді деп қашан отырамын? Елімізде латын әліпбиі ресми түрде қабылданды, алайда тапсырманы табысты іске асыру үшін әлі де талқылауға және ұсыныс білдіруге уақыт бар. Еркебұлан Смадияров, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.